Ассалаумағалейкум достар. Бүгін Нұрым Қуаныштың «Четыре татарина» деген әніне разбор. Нұрым Қуаныштың өзінің тартатын аккордтары мен қағыстарын және де безбаре аккордтары мен қағысын көрсетем. Жалпы өлеңде 4 аккорд қолданылады. Бірінші аккорд АМ, 5-ші сатта баре, 7-ші сатта 5 пен 4-ші струна, сосын ДМ, 5-ші сатта баре, 6-ші сатта 2-ші струна, 7-ші сатта 3 пен 4-ші струна. Сосын 3-ші аккорд 7-ші сатта баре, 9-ші сатта 2-ші, 3-ші, 4-ші струна. Сосын аккорд, соңғы аккорд G, 3-ші сатта баре, 4-ші сатта 3-ші струна, 5-ші сатта 5 пен 4-ші струна. Осылай. Айында қағысы. Бірінші бос қағыспен. Бірінші алты сұрын. Сосын сразу 2 рет жоғары. Сосын 6, сосын 1 рет жоғары. Сол кезде перегрузка. Перегрузка. Осы, ал енді қайырмасында қолданылатыны. Осылай. Баресіз аккордтары АМ, ДМ, Е. Қағысы тек бір қағыспен ұрамыз, сосын жоғары. Бір саусақпен немесе 2 саусақпен 3 саусақ қалай ыңғайлы өздеріңізге қарап. Ұрған кезде перегрузкамен ұрамыз, басып. Сол кезде саусақты жіберіп отырамыз. Дәл солай баре мен қағыстарында да солай орындалады. Ал енді баресі орындап көрсетейін. Алматыда пойыз келеді дегені сухарик, Алматыда пойыз келеді дегені сухарик, егер мені сүймесең, пожалуйста, уходи. Қағысын мен тексті мен аккордтарын осы жерге қай жерінде ауыстыратынын шығарып кетем. Ал енді баре түрінде орындап көрсетейін. Алматыда пойыз келеді дегені сухарик, Алматыда пойыз келеді дегені сухарик, егер мені сүймесең, пожалуйста, уходи. Четыре татарина, четыре татарина, четыре татарина, и в той казах. Кому это надо, никому не надо, кому это нужно, никому не нужно, никому не нужно. Осылай, осы қағысты орындау үшін тек төмен жоғары. Тек төмен жоғары, бірақ ритмі сәл тез, бірақ ортасында пауза болады. Осы кезде перегрузка. Төмен, жоғары, төмен, сол кезде перегрузка. Осылай орындау үшін тек ең бірінші 4 саусақпен былай астынан бастаймыз. Осы гитараның асты жағын 4 рет ойнаймыз, сосын осы жерде 1 рет, 2 рет, жалпы 3 рет. Осылай ритммен. Ал енді разбор ұнады деген ойдам. Егер де ұнаса арнаға тіркеліп, келесі комментке қандай әнге разбор керек, соны жазып өтіңіздер.